құрметті әріптестер, оқушылар, сіздерді бүгінгі 1 наурыз алғыс айту күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Бүгін болатын актовый залында 16 нөлде болатын менің мастер-классыма келулеріңізді сұраймын. Келімдеушілерге есік ашық. Қош келдіңіздер. Аң қазақ, қазақ емес, аң қазақ домбыра. Әлем тілі, ағылшын тілі ғана емес, әлем тілі музыка деп бекер айтпаған. Біз әр ұлттың болмасын, әр елдің болмасын, біз музыкасы арқылы олардың жан дүниесін, олардың менталитетін, олардың жалпы көңіл күйлерін біле алады екенбіз. Ендігі сіздерге көрсетілген дыбыс туралы физикамен байланыстырып көрсетейін деп отырмын. Жалпы дыбыс Алла өзімізге қуат бергеннен кейін біз іс қимыл арқылы және сөйлеу арқылы, болмаса өлең айту арқылы өзіміз дыбыс шығара аламыз және оны құлағымызбен құлақ мүшесі арқылы ести алады екенбіз. Сол бойынша бір бейнеролик сіздерге көрсетіледі. Соны тамашалаңыздар. Наш мир полон бесконечных звуков. Но как же мы их воспринимаем? Звуки собираются внешним ухом, которое состоит из ушной раковины и наружного слухового прохода. Звук проходит через ушной канал в среднее ухо. Звук, как таковой, появляется на барабанной перепонке, мягкой подвижной мембране, которая начинает вибрировать, когда звуковая волна ударяется о нее. Звуковая волна проходит через перепонку в среднее ухо. В среднем ухе есть три маленьких косточки, которые называются молоточек, наковальня и стремечко. Все вместе они именуются циркулирующей цепью. Они формируют мост от барабанной перепонки ко входу во внутреннее ухо. Их взаимодействие усиливает звуковые вибрации, прежде чем они полностью попадут во внутреннее ухо при помощи овального окна. Во внутреннем ухе находится улитка. Этот орган так называется, потому что очень похож на нее. Она состоит из нескольких мембран и секций, которые заполнены разными жидкостями. Когда звуковая волна задевает овальное окно, жидкости начинают двигаться, что также приводит в движение маленькие клетки, похожие на волоски. Эти клетки превращают вибрацию в электронные импульсы, которые концентрируются в слуховом нерве и направляются в мозг. То, что мы называем шумы, на самом деле просто звуковые волны, которые передаются по воздуху. Шығу көзіме жету көзі болады екен. Алдарымызда көрсетілгенде шығатын нүктесі және жету нүктесі. Келесі негізгі топтардан дыбыстар екі топқа бөлінеді. Олар шулы дыбыстар және музыкалық дыбыстар. Шулы дыбыстар бізге өзінің психологиялық кері әсерін тигізсе, музыкалық дыбыстар бізге жақсы жағда әсерін тигізіп отырады. Енді дыбыстың қаттылығы жайлы. Егер де дыбыс қатты болатын болса, оның жиілігі де өздеріңіз көріп отырғандай арта түсетіні бізге белгілі. Жиілігі мына графикте көрсетілген. Жалпы дыбыстардың үш түрі болады. Және инфра дыбыс, дыбыс және ультра дыбыс. Жаңағы біз көбінесе еститін дыбыстың өзі жай дыбыс ол 16 герц пен 2000 герцтің аралығындағы естілетін өлшемді білдіреді екен. Бәрімізге белгілі нота дыбыстар білеміз. Олар өзінің әр дыбыс өзінің жиілігін көрсетеді. До нотасы 261, ре 293, ми 329, фа 349, сол 392, ля 440, одан кейін 493 си. Байқап отырғандарыңыздай, нота жоғары қарай көтерілген сайын, олардың да күші және жиілігі арта түсетінін көріп отырмыз. Енді мен сіздерге өзімнің қолдан жасалған бір аспабымды көрсеткелі отырмын. Оның аты маркерафон. Бұны мен ойлап таптым. Кәдімгі қолдан жасалған маркерден жасалған аспап. Бізге енді өзімізге үйге болмаса көңіл күй сыйлау үшін біз света музыка жасаймыз.
қолдан жасалған света музыка. Қазақтың қалғаны құсыны құрылым. Маркерден жасалған, бұған маркер, пластилин және кәдімгі күндегілікті қолданып жүрген скотч. Процес қалай жүреді? Біз маркерді шетінен үрлеген кездегі бұл жаңғырықтар жан-жағына тию арқылы, қарамарысы жақтан үрлеп тұрған жақтан қайтадан шығу арқылы бізге белгілі бір дыбыстар беріледі. Бұл жерде пластилинді көріп отырсаңыздар, қызыл бояу пластилин орналасқан жерлер, ал сұр түс бос жерлер, соның жоғары қарай көтерілу арқылы бұлардың дыбыстардың әр түрлі өзінің ерекшеліктерін беретіндерін берген көріп отырсыздар. Мынау менің қалай жасалынған процесс, осылай маркерофон деген бір туынды аспаптың түрі туды. Енді келесі кезекте киселофон деген бір аспаптың түрі туып тұр, соны сіздерге тамашалатайын деп отырмын.
Рахмет. Енді бұл да оңай. Сіздер өздеріңізді жасап аласыздар. Кәдімгі кеселерден құралған. Кеселофон деп атақ қойдық. Бұл негізінен кеселердің өзі екі түрден жасалады екен. Біреуі шыныдан кәдімгі кремний оксиді осы, келесі саздан жасалады екен. Біз көбінесе күнделікті қолданып жүрген кеселер бұл кремний оксиді. Бұның жаңағы ұру кезіндегі өзінің белгілі бір дыбыс шығаратын жері бұл көріп отырғандарыңыздай ұрылған жері және оның ішіндегі дыбыстардың өзара қалай ішінен шығуы процесі ол жерде көрсетілген. Осылай біз осындай инструмент тауып аламыз. Келесі тамашалайтындарыңыз Диш драмс деп аталады. Бұл кәдімгі өзіміз қолданып жүрген шелек және бөтелкелер. Өздеріңіз қолдан жасауға болады. Кәдімгі шелектің түбі тесілген, скотчпен керіліп тартылған, дәл сол сияқты осы үлкен бөтелкенде осы қолдануларыңызға болады. Енді кезекте тағы бір қызық инструменттің бірі шарафон. Мүшеміз сияқты бізде өзімізге қуат берген, ал бұл жердегі шар жаңағы кеудедегі қуат сияқты серпіліс кезінен пайда болған. Бұл жердегі ауаның бәрі жаңа резина арқылы өзің аузына шығарған кездегі жаңа тартып орнына қою арқылы біз осындай мелодия шығара алатынымызға көзіміз жетті. Енді бүкіл осы мелодиялар және аспаптар, аспаптарды сіздер өздеріңіз де қолдарыңыздан көп ақша кетпейді. Өздеріңіз қолдан жасап алуға
әбден болады. Ендігі келесі кезек сіздерге көрсететін табиғат аясында деген сурет. Бұл кәдімгі өзіміздің қолданып жүрген абайдың ішіндегі рулонның ішіндегі кордоны, оның ішінде кәдімгі өзіміз қолданып жүрген полигонды салғанбыз, оның ішіне күріш салынғанбыз. Сол кезде ана екі жаққа бұру арқылы біз одан судың немесе жаңбырдың дыбысын алады екенбіз. Сол сияқты құстың дауысын алуға болады, тоқылдатын дауысын кәдімгі екі ағаштың руынан пайда болады. Нау шөптердің арасындағы шегірткен дауыс. Келесі мынау кәдімгі көкектің дауысы. Мынау кәдімгі салафан. Салафаннан біз құстың дауысын шығара аламыз. Енді осылар арқылы мен қазір әріптестерім көмектеседі. Табиғат аясында деген суретті көз алдымызға елестетіп көрейік. Табиғат аясы деген сурет қолданысқа енгізілген. Енді қазір келесі кезекте біздің әріптестеріміз өздерінің өнерлерін ортаға көрсетеді.
құрметті қонақтар, әріптестерімді рахмет, сосын физика пән мұғалімнің оқушы Қадырбек Ағзашұлына рахмет, химия пән мұғалімнің Қарлығаш Әбілқайырұлына көп алғысымды білдіремін. Назарларыңызға рахмет. Қазір мен бір сәбидің бәрі бақытты болу үшін жаралған деген Ұлықпан жолдасовтың композициясын орындап берейін деп отырмын, өзім жақсы көретін. Соны қабыл алыңыздар. Рас. Рахмет келгендеріңізге, көптен көп. Я думал, там лошадь рисует, что-то такое непонятное. Это специально мы. Гимнастика кафедра, арт кафедра, сэр. Абдулла, дарыс.